Алматының төтенше жағдай қызметі де бүгін аяғынан тік тұрды. Аса қымбат аумақта орналасқан шіркеу осымен екінші рет өртенді. Кездей соқтық бәлде діндарларға біреулер кектенді мекен. Шіркеуде өрт жайлы Жанар Жолтаева толығырақ. Шіркеу үстіндегі аспанды қою қара түтінге ораған өртті дін қызметкерлері алғашқыда шелекпен су тасып, өз күштерімен өшірмек болған. Алайда қызыл жалын келесін сақтамақ болып, әлекке түскен адамдарға дес бермепті. Әп-сәтте от 200 шаршы метрге жайылып, сыртындағы сырлы бояуы кеуіп үлгермеген шіркеудің күлталқанын шығарды. Оқиға орнына біздің сүру тобы учаскелік инспектор, полицейлер жедел жәрдеммен өрт сөндіру қызметінен бұрын жетті. Мән жайды жергілікті тұрғындардан сұрастырып көрдік. Шіркеуге келушілердің бірі осыдан бір жарым жыл бұрын дәл осы Петр мен Павел шіркеуі өртенгендігін айтады. До этого же поджигали ее. Осының алдында бұл шіркеуді біреулер өртеген болатын. Бұл жолыда қас күнімдер от қойып кеттіме деп қауіптеніп отырмыз. Білмеймін, біреудің әдей жасаған әрекеті болуы мүмкін. Алдын ала жасалған болжам бойынша өрт электр сымдарының қысқа тұйықталуынан тұтанған. Алайда дін қызметкерлері оған ешқандай негіз болмаған деп отыр. В открытых очагов, в принципе, ничего не варили. Тем более, что работы сейчас пока внизу шли, а возгорание пошло на крыше. Мәселенің мән-жайын анықтауға тиіс құзырлы мекемелер оқшауланған орынға кеше үлдетіп келді. Келе сала адамдармен алысып, көріністі қызықтай телефондарына түсіріп тұрған тұрғындарды аулаққа қуумен әлек болды. Білмейміз ғой, біз көріп отырсыз ғой, қайықтың қазір ғана басталып отыр. Бостандық ауданының әкімшілік полиция бөлімінің бастығы қазір ғана басталды ғой деген өрт осы кезде бір сағат бойы лапылдап жанып жатқан еді. Оны ауыздықтауға ұмтылған өрт сөндірушілер судың сарынын реттей алмай әбігерге түсті. Сөйтек осыдан бұрын жолдарды жөндеген мекемелер құбыр шұңқырларын бітсе бетіне асфальт төсеп кеткен екен. Жанар Жолтаева, Данияр Жүсіпов, информ бюро 1 арна, Алматыдан.